Қайырлы күн, қадірлі көрермен, тікелей эфирде Түркістан 24, студияда Ақтарға Мұхаддас. Республика күні қарсаңында президент жарлығымен бір топ азамат мемлекеттік наградалармен марапатталды. Олардың қатарында білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет және ғылым қайраткерлері, өндіріс, бизнес салаларының көрнекті өкілдері, депутаттар, мемлекеттік және құқық қорғау органдарының қызметкерлері, әскери қызметшілер, спортшылар және еңбек ардагерлері бар. Жалпы биылғы мемлекеттік наградалар тағайындауда қарапайым жұмысшылардың мәртебесін асыруға, еңбек әулеттерінің қоғамдағы абырой беделін арттыруға айрықша мән берілген. Марапат иелерінің қатарында 450-ден астам жұмысшы, 137 педагог, 80-нен аса ғалым, 100-ге жуық құтқарушы мен ерікті бар. Сондай ақ Абай атындағы әдебиет пен өнер саласындағы сыйлығы көрнекті ғалым, жазушы Құлбек Ергөбекке адамның бір қызығы бала деген кітабы үшін берілді. Биыл 34 жасында қазақ үкіметінің тізгінін ұстап, оны 13 жыл басқарған мемлекет қайраткері Нұртас Оңдасыновтың туғанына 120 жыл. Осыған орай тұлғаның туған жерінде ол кісінің өмірі мен шығармашылығын зерттеуші ғалымдардың басын қосқан ғылыми конференция ұйымдастырылды. Дәл қазір онда біздің тілшіміз жүр. Айдана, сөз кезегі өзіңде? Айдана? Я қайырлы күн көрермен, Арма студия. Дәл қазір біз облыс орталығында орналасқан Қожа Ахмет Яссауи атындағы Қазақ Түрік университетінің залында тұрмыз. Мұнда бір бүгін үлкен бір іс-шара өтіп жатыр. Нақтырақ айтсақ, қоғам қайраткері қазақ халқында халқының дамуына зор үлес қосқан есімі ел есінде қалған Нұртас Оңдасынов Дәндібайұлының туғанына 120 жыл толуына орай конференция өтіп жатыр. Мұнда еліміздің түкпір-түкпірінен тарихшылар, әдебиетшілер, нұртастанушылар, өзге де зиялы қауым өкілдері жиналды. Жалпы Нұртас Дәндібайұлы туралы кішігірім ақпарат айтып өтсем, ол кісі біздің өңірде Түркістан облысында Түркістан қаласының іргесінде туған азамат, небәрі 34 жасында үкімет тізгінін тізгіндеген, небәрі 13 жыл, яғни 1937 жылдың соңына қарай осы қызметке келіп, 13 жыл бойы қазақ үкіметін басқарған, сол аралықта үлкен игі істер жасаған деседі. Сонда яқы ол кісі тек қана үкіметті басқарып қана қоймай, еліміздің түкпір-түкпірінде қызмет еткен, ең бастысы қай жерде қызмет етсе де сол жердің өнуіне, өсуіне, өркендеуіне мол үлес қосты. Тек қана мәдениетіне, саясатына, инфрақұрылымына ғана мән беріп қоймай, қызмет еткен жерінің ауыл шаруашылығына, абаттандыру жұмыстарына мән берген деседі. Өйткені ол кісінің негізгі мамандығы орман шаруашылығымен тікелей байланысты. Сондай-ақ Нұртас Оңдасынов қазіргі Алматыдағы Абай атындағы опера және балет театрының, Қазақ педагогикалық қыздар институтының іргетасын көтеруге мол үлес қосқан. Сондай-ақ еліміздегі темір жолдарды тарту, газдандыру, мұнай-газ саласына да үлес қосқан десет. Содан бөлек Қазақ ғылым академиясын құрып, оған Қаныш Сәтбаевты президенттікке сайлаған. Біз енді қазір уақыттың тапшылығына қарай Нұртас Оңдасыновтың атқарған жұмыстарын кішігірім атап өттік. Ал менің жанымда сол кісінің зиялы қауымның есімін елесінде мәңгі сақтау үшін жұмыс атқарып жүрген Қазақстан Республикасының құрметті азаматы Бекет Тұрғараев мырза тұр. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз Түркістанға. Бүгінгі конференция туралы не айтасыз? Жалпы Нұртас Оңдасынов туралы өзіңіздің білгеніңізбен бөліссеңіз. Қазақстанның бүгінгі гүлденіп дамуына ерекше үлес қосқан ұлтымыздың ұлы тұлғасы Оңдасыновтың 120 жылдық мерейтойы аталып өтіп жатыр. Оңдасынов шын мәнінде кешегі өзі өмір сүрген уақытқа да, дәл бүгінгі уақытқа да үлгі тұтатын ірі тұлға. Әділет пен шындық егіз ұғымдар. Қаншама әділетсіздік болса да, шындық бәрібір шықпай тұрмайды. Оңдасыновтың өміріне қаншама қиянат жасаған адамдар бүркемелесе де, міне шындық бәрібір
тарих жарқы шығарып отыр. Онда сынып, мемлекет басқарған кезінде осы Қазақстанның ең қиын кезегіне туры келді. Ұлы Отан соғысы, кешегі 37 жылғы зұлмат, соның бәрінің басында тұрған Сталиндей қаһарлы азаматтың өзі онда сынып жоғары бағылаған. Онда сыныптың 13 жыл мемлекет басқаруына, үкімет басқаруына мүмкіндік туғызып, үш рет Ленин орденін беріп отыр. Ол Сталиннің өзінің қолынан алып отыр. Ол деген сөз қаһарлы азаматтың онда сыныптың оңды азамат екенін, ұлтына берілген азамат екендігін дәлел болып есептелінеді. Оңда сыныпты мен көрген жоқпын. Мен 2011 жылы Жаңаөзен оқиғасына байланысты Ақтау қаласына барғанымда халықтың республикалық комиссияның құрамында әкиматтың өкілі болып қатыстым. Сонда халықтың көңіл күйі төмен, үрке қарап жаңа қылмысты оқиғадан кейін отырған екен, сол кезде барып сонда жұмыс істедік. Сонда халықтың көңілін көтеру үшін не істеу керек? Сонда оңды сынтай ұлы тұлғаларды көтеруге көмегімізді тигіздік, ескерткішін қойдық, мектептің атын алып бердік. Міне соған халық ризалық білдірді. Маңғыстау ақын жазушыларының 50 томдық кітабын шығардық. Осы сияқты руханиятқа қызмет істегеніміздің арқасында елдің беті түзелді, ашу ызасы басылды, әділдік орнады. Міне онда сыныптың бұл біздің істеген тірлігіміз. Кеше ғана Шымкент қаласында үлкен осында жиын өтті. Сонда үлкен-үлкен трибунадан адамдар әңгіме айтты. Оңда сыныпты мәңгілік есте қалдыру үшін бастауыш мектептің ана тіліне оңда сыныптың өмір тарихын, 8-ші класс пен 12-ші класстың арасындағы тарих пәніне оңда сыныптың өмір тарихын қысқаша істеген іс-әрекетін жазу керек. Біз жас кезімізде оқығанда Некрасовты, Пушкинді, Тургеневтерді өмір тарихын оқыдық қой. Ол кезде біздің тарихымызды оқытпайтын кезең еді. Ал енді біз өзіміздің отанымызды гүлдендірген азаматтардың тарихын білу міндеттіміз. Біз білеміз, ұрпақ білмейді. Келер ұрпаққа ұғындыру үшін сондай-сондай ірі жұмыстарды атқару керек. Мәңгілік есте қалдыру үшін Астанада, Алматыда, қасиетті Түркістанда келісті келбетті үлкен ескерткіштер қойылу керек. Ұрпақ соны көргенде ұмытпай есінде сақтап жүретін болады. Біз оңда сыныптың алдағы уақытта 125 жылдығын тойлаймыз, соғанға дейін осы жұмыстардың бәрін атқаруға атсалысамыз. Жақсы түсінікті, яғни ер есімі ел есінде мәңгі сақталуы керек дейсіз ғой, сол үшін жұмыс жасаймыз деп тұрсыз. Рахмет көп-көп. Міне көрермен, біздегі әзірге бар ақпарат осы. Қазір конференция әрі қарай жалғасады. Үлкен зиялы қауым өкілдерінің баяндамасын тыңдап, сіздерге толығырақ 24-те баяндайтын боламыз. Рахмет Айдана, жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Елімізде егін жинау науқаны аяқталды. Биыл ауыл шаруашылығы дақылдарының жалпы жинау алаңы 23,3 миллион гектарды құрап, 26,5 миллион тонна астық бастырылған. Ал орташа өнімділік гектарына 16 центнер болған. Бұл өткен жылғы көрсеткіштен жоғары. Негізгі астық егетін өңірлер арасында солтүстік Қазақстан облысында жоғары өнімділік тіркеліп, гектарына 18,6 центнерге жетіпті. Ал оңтүстік өңірлерде, атап айтқанда Қызылорда, Түркістан және Жетісу облысы старында да жоғары көрсеткіштер байқалады. Бұл туралы ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров үкімет отырысында айтты. Күзгі ауа райы жағдайлары жинау кезеңінде жауын шашынға қарамастан егін жинау науқанын елеулі шығынсыз жүргізуге мүмкіндік берді. Нәтижесінде бүгінгі күні республика бойынша дәнді дақылдарды жинау аяқталып, дәнге арналған жүгеріні жинауға жалғасуда. Жоғары өнімділікке қолайлы ауа райы жағдайлары мен агроөнеркәсіп агротехнологияларды дұрыс қолдану, яғни сапалы тұқымдарды пайдалану, минералды тыңайтқыштарды енгізу және өсімдіктерді тиімді қорғау арқылы қол жеткізілді. Үкімет балық шаруашылығын дамытудың 2030 жылға дейінгі бағдарламасын қабылдады. Оның аясында республика бойынша 270 мың тонна балық өсіру жоспары бекітілген. Нәтижесінде Түркістан облысы бойынша 2030 жылға дейін 10 жыл ішінде
тауарлық балық өсіру көлемін 20 000 тоннаға жеткізу жоспарланып отыр. Облыста жергілікті маңызы бар 104 су айдыны заңдастырылған. Қазір өңірде 158 тоғанды балық өсіру шаруашылығы жұмыс істейді. Бүгінгі таңда балық ресурстарының өсімін молайту мақсатында Шардара су қоймасына Хамид ауыл шаруашылық өндірістік кооперативі 635 000 дана шабақ жіберген. Мұнай өнімдерін сыртқа заңсыз тасу дерегі азаяр емес. Жамбыл облысында жанар жағармайды алып өтудің 1200-ден астам жағдай анықталған. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің мәліметінше, қазан айының өзінде шекарашылар жанармайды заңсыз өткізудің 159 фактісінің жолын кескен. Күдіктілер мұнай өнімдерін шетелге асыру үшін жанармай цистерналарын, қайта жабдықталған газ баллондарын және әртүрлі шаруашылық ыдыстарын пайдаланған. Қазір аталған фактілер бойынша материалдар құзыретті органдарға берілген. Жұмысшы мамандықтарының мәртебесі биікте, оларға ерекше қолдау көрсетілмек. Мемлекет басшысының өзі 2025 жылды жұмысшы мамандықтары жылы деп жариялады. Ал нағыз кәсіптік білім беретін оқу орындарының қазіргі жағдай қалай? Түркістан облысындағы техникалық колледждер нарыққа қандай мамандар даярлап жатыр? Тілші тарқатсын. Бағдаулет Сағындықов көпсалалы индустриалды техникалық колледждің екінші курс студенті, құрылысшы мамандығында оқиды. Бүгінде оқу жүйесіне сай теориямен қатар құрылыс алаңдарында тәжірибе жинақтап жүр. Оқуын тәмамдай сала құрылысқа бармақ. Әзір таңда біз үйдің құрылысы көп деген ағаш материалдары бар. Және де осы диагоналы бар түрлі үйлердің құрылыс нелерімен өтіп жатырық. Ойымда бар көп қалаларға барып осындай көп деген үй құрылыстан сызбаларын арғай ақ кеткен келеді. Алда көп деген жоспарлар өзім ойым бар, арғай дамытып, көп қазір дамымақтан неше түрлі. Арғай көп дегенде неше түрлі қазір техникалар шығып атыр, соларды арғай өзім алып, үйреніп, тағы дамысым деген ойым бар. 90 жылдық тарихы бар бұл колледж бүгінге дейін нарыққа нағыз жұмысшы мамандарын даярлап келеді. Аспаз, құрылысшы, автоэлектрик, дәнекерлеуші, тігінші сынды 10 мамандықта 1200-ге жуық студент білім алуда. Оқу орны студенттердің тәжірибе жинақтауына басымдық береді. Енді колледж басшылығы оқу ағарту министрлігінің тапсырмасына сай студенттерге кәсіптік бағдар беретінде жобаларды жүзеге асырмақ. Өздеріңіз білесіздер, президентіміз келесі жыл 25 жылы жұмысшы мамандықтарын жылы деп жариялады. Соған бағыштап біздің колледжде өзінің алдағы стратегиясын біраз өзгерістер енгізбекші. Мына қазір министрдің бұйрығы бойынша әр колледжде бизнес стартаптар, әр колледжде бір кішігірім цехтер ашылса дейді. Мына бітіріп жатқан балдар жай ғана бітіріп, бір маман иесіміз мына бизнеске бейімделіп шықса дейді. 16 жасынан бала түсіп 20 жасында бітіріп шығады. Сол бір 3-4 жылдың ішінде тек қана өзі бір маман иесіміз осы Түркістан облысына, осы Қазақстанға үлесім тигізем деген мақсатта жұмыс істеп жатыр. Жалпы Түркістан облысында 50 техникалық және кәсіптік орта білімнен кейінгі оқыту ұйымдары бар. Оның 30-ы жұмысшы мамандықтарын даярлайды. Бүгінде бұл оқу орындарында 50 мыңға жуық студент білім алуда. Әлия Мұхтарқызы, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Ауылым алтын бесігім аудандық өнер сайысының жеңімпаздары анықталды. Осыған орай Сауран ауданының орталығында гала-концерт өтті. Шара барысында аудан әкімі сайыс жеңімпаздарына жүлделерін табыстап, аудандағы ерен еңбегі бар азаматтарды алғыс хатпен марапаттады. Сондай-ақ мерекелік концертте эстрада жұлдыздары өнер көрсетті. Байқауда 12 ауылды өнермен басып озып, бас жүлдені Қазақстанның 30 жылдығы ауылдық округі иеленді. Ауылдық клуб меңгерушісі Айгүл Оразбаеваның сөзінше, сайысқа ауылдың еңбектеген баласынан еңкеген қариясына дейін өз үлесін қосқан. Жеңіске жетуімізге сеп болған осы ауыз біршілігіміз дейді. Біздер Машқұр Жүсіпті қойдық бұл байқауда, және де Абайды қойдық, Нұртас Оңдасыновтың оңында қалдырмадық, оны да қойып шықтық. Және де түрлі салт-дәстүрлер, бесікке салу, және тұсау кесу осы рәсімнің барлығын сол жерде көрсеттік. Бір шама уақыт бойы дайындалдық, барлық өнерімізді ортаға салдық. Ынтымақтың арқасында, бірліктің арқасында бүгін бас жүлдені жеңіп алып отырмыз. Мәдени шара арқылы өңірде салт-дәстүрді жаңғыртып, ұлттық құндылықтарды кеңінен насихаттайтын көптеген жұмыстар жүргізілген. Сонымен қатар ел арасында ұмыт болған көне дәстүрлерді қайта дәріптеп, аудан өнерпаздарының өнерін көпке танытты дейді ұйымдастырушылар.
Брайлық шара өтті, 12 ауылдық округте, ауылым алтын бесігім деген тақырыпта бұл жыл сайын жалғасын табады. Себебі бұл жерде ауылдағы жалпы кәсіпкерлер болсын, қол өнершілер, оның ішіндегі өнерпаздар, жас таланттар, осының бәрін жинақтап, былай елге шығару мақсатында осы жастардың бәрін көрсету, немесе ауылдардағы жалпы қандай тыныс-тіршілігін көрсету мақсатында осы іс-шараны жолға қойып отырмыз. Сондай-ақ мерекелік шарада Ғазизхан Шекербек пен Әділет Жауғашар сынды эстрада жұлдыздары аудан тұрғындарына арнап өнер көрсетті. Өнерсүйер қауым жұлдыздармен қосыла ән шырқап, әсем бимен кештің сәнін кіргізді. Шұғыла Ғалиқызы, Досжан Аяған, Түркістан 24. Осымен қазірге келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Жаңалық күтіңіздер.